28-31 қазан аралығында Португалия астанасы Лиссабонда әйелдер жаһандық экономиканың трансформациясы тақырыбында кезекті жаһандық әйелдер саммиті өтті. Шараға әлемнің 45 елінен 500 әйел қатысты. Қазақстан атынан 72 қыз-келіншек барды. Жиналғандар қазіргі қоғамдағы атап айтқанда саясаттағы әйелдердің рөлін талқылады. Сондай-ақ саммитте цифрландыруға баса назар аударылды. Пандемияға байланысты көптеген іскер әйелдер өз қызметін онлайн форматқа көшірді. Солтүстік Қазақстан облысы әйелдер күштері альянсының төрағасы Бақытжан Самиеваның айтуынша, әр адам заманға сай бейімделе білуі қажет. Самая главная цель была. Әйелдердің жаһандық саммитінде біз қыз-келіншектердің тек саясат пен экономикада ғана емес, барлық құрылымдарда ерлермен қатар 50%-на қол жеткізу керектігі жайлы сөз қозғадық. Бұл квазимемлекеттік сектор, жоғары оқу орындары, қамқоршылық кеңестер. Бұл мәселені одан әрі шешуге тырысамыз.